Газель фермер. Плита карбюратор болған. 60 сотка карбюратор. Потом инжектор ламба көріп жатырмын. Полный компьютер ажыратылды. Коммутатор салынды, төшік салынды, бәрін тоғын өзім жалғап. Нөлден бастап жалға бардым қазір. Бизнес керек жоқ. Заглушка yapsam. Электронный насос тұр. Nerede? Электронный без насос тұр. Сонда сұрат. О, карбюратор бар. Плитаныкі соны салып жүрем. Осы. Короче, полный капремонт.